қай жастан бастап атқа шапқан кезіңіз, қай кезден бастап шаптыңыз? Аттыға мен жас кезімнен шаптым. Жас кезімнен шабатыным бізді жер аударды. 42-ші жылы жер аударды. Жанатырымыз еңбекші, жұмысшы, көгізек, қызыл жұлдыз деген бес қалқаздан жұма станциясына айдады. Қаяққа? Жұма станциясы. Жұма деген станциясы Қараздың маңында. 42-ші жылы. Біз жер аударылып саяққа барғанбыз. Саяқта... Ана бекісілі саяқ тағып кеттің осыны? Қылшаның әкөшкөсін айдаймыз. Тармасын ұстаймыз. Шалдар өгізді қосақта қойып. Малдау. Сонда бидай бастырады айдаймыз. Сүйсіп жүрген оқты Ерназардан мен бір жыл Кұрпыскеяға барып көп оқыдым. Келедеді Ерназардан Майтебеге барып көп оқыдым. Ол көзі Ерназарда болдым. Ал енді... Ерназар қазір... Сол кездер... Бүгін әлгі Курбске парткомға жаңа әбдікештің әйелінің әкесі төлеу деген ақсақ кісі жылқыға қатын қымыстасу керек. Асу деген төлеудің өзінің інісі партком болды. Соған мені бір жағына несті байлап үзенгіға, бір жағына мені байлап ауылға жібереді, соған қымыстас етімін. Сөйтіп үйрендім мен. Жас кезімнен. Жылқыны. Атқа мін. Атқа. Жан сақтау керек бір жағы. Сонымен. Кейін құлымтайды үйреттік. Адамда бір жылқы үзілген емес. Мен тәупей адамда. Әкемнің ағасында. Бір бие болды үлгей. Соның құлыны болар айтып. Жаңа соқыр құлын соның құлыны ғой. Кеңесте соқыры да бәлгеден келеді деп жүрген. Көптердің аты күшті болып, қарқынды болу үшін не істеу керек енді? Жемді шөпті қалай береді, суды қалай береді? Оған да үйреніп шынығасы ғой. Оған ат мықты болу керек. Не ат шапшаң? Етті болу керек. Со атты қалай баптайды деп атқаным ғой. Не атты қалым ғой. Ауқатын беріп суытады, жаратады оныңда. Аты аншамын шаға шаршамайдым қылып. Және белді қылып үйретесіз ғой. Жемін қалай береді, шөбін қалай береді деген. Оның көн аямайды. Көкпәлі көн аямайды. Бәйгені көн өсіп береді. Бұны да аяғына түспейтін қылады, бірақ жақсы қып береді бұны көкпәлі көн. Өйткен ол ат күшті болмаса тарталмайды. Бұзау көкпәр тартқаныңызды айтып берсеңізші. Тана көкпәр. Әлгі ойықта... Аққымда. Аққымда болған ма. Таданың... Мойны бауыздағаннан кейін иығының түбінен шабады. Сонан кейін оның аяғын болмайды. Аяғын жаңа бақашығынан несінен кеседі. Ол серкештің аяғы құсап төмен түсіп жатпайды екен. Қақайып тұрады мені ұстап ал деп. Үйткен өзі дәуінерсі. Сол көкпарда, аққымда, сол жаңа мен жаңа айғырым, пәленбай жасқа келген толыққан көкпар шабам әбден үйренген жылқы ғой. Аттың күші ғой алы, айтпесен, қалың топта адам көп қой. Жаңа оның да кеймесі болады. Ұрған уағында жылқынып. Қақ жарып шығатын. Аттың күші оған көбінесі аттың күші керек. Адамның жүрегі керек, аттың күші керек.
өзіне өзі сенім керек, сенім керек. Әйтпесе мен тананы қаяқтан тартамын. Бірақ тарттыңыз ғой. Жаңаттың күшіменен тақымға басып ап, атқой көтеріп шауып келетін, бірақ мен ұстап отырмын ғой. Алып шыққанымда жаңа бақытым бетті, байданада, бостандықта, аққұлақ деген Қырғызстаннан атына бола көшіп көген адам бар екен, сол келіп ұстап. Ол менен тасып жүргенде жаңа Мұжаппар қожаның жарық бұрыл құнаны бар еді. Соны менен Жұмабай молданың баласы мені қақпылып, қайыра бергенен кейін мен де тастадым ғой. Өйткені қақпылып алып кететін болды. Анау тартып жатыр, анау менің қолым көк болды. Сөйтіп шығарып, сөйтіп тастадық, бірақ бірінші рет, ең бірінші рет шығарған менмін. Бұзау көп, танап өтті. Қаншама сан бес адам бар ғой, пәленбайға қосты. Көк барын, додадан шығардыңыз ғой. Аттың күшімен додадан ғой, додадан. Жас кездім ғой. Қамсамалдың 40 жылдығы дедім осы, талапты да бәйгі көп. Сол бәйгіде менің асымда да бір кішкентай үш қыл не болды, дөнем бе, бесті ме. Сонда ылғи мықтылар келіп, бізге бұлар не қылады дейсін, салымды көбінесе біз сыламыз деп. Сонда біз өңшен кішкентайлар үш рет салғанымызда көкпарды дода ортаға әлгі неге, мәреге. Сол жаңағы мықтылар бірде салып аламады. Не, біз жабысып ажырамаймыз ғой. Олар аттынын қағып алып кетем дейді. Біз жаңа жабысып жүрмегеннен кейін қайқа бар. Жаңа кішкентайлар үш рет салдық, үш рет салғанымызда олар бірде саламай. Сөйтіп сол. Сіздер мінген ат жүйрік болып кетеді ғой, жүйрік. Мықты болы, тағы кеуделі осы болаттар.